Таразда автобус жүргізушісі жаяу жүргіншіні қағып кетті. Ол жылдамдықты асырып, жолаушыны жаншып өткен. Салдарынан 46 жастағы ер адам оқиға орнында тілге келместен көз жұмды. Өңірлік полиция департаменті қазір жол ережесін бұзған күдіктінің уақытша қамауға алынғанын хабарлады. Жамбыл облысы полиция департаментінің қызметкерлері жолаушылар автобусының жаяу жүргіншіні қағып кету дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады. Қазіргі уақытта автобус жүргізушісіне қатысты бұлтартпау шарасын таңдау мәселесі шешілуде. Сот сараптамалары тағайындалды.